Аллаһқа себеп болған кісі жәннаттың иісін сезбейді. Талақ мәселесіне келетін болсақ, әрине, бұл өте күрделі қазіргі уақытта мәселе болып бара жатыр. Өйткені талаққа адамдар бір жайсыз, бір сондай бір көңілсіз қарап кетті қоғамда. Біраз кейбір кісілер деп айтсақ болады, жастар әсіресе, талақ мәселесі шариғатта рұқсат етілген болғанменен адалдың ішіндегі Аллаға көп ұнамсызы талақ екен. Адал дегеніміз жалпы өмір болғаннан кейін, адам үйленгеннен кейін ажырасу болады. Сондықтан шариғат бұның бір шешім жолын көрсеткен, бірақ ол адалдардың ішіндегі ең көңілсі Аллаға ұнамсызы екен. Осы тұста біздің айтайын дегеніміз, қазіргі кезде көп жастарымыз жаңада үйленеді, сосын ажыраса салады. Ой, талақ бере салам деген сияқты. Болмаса ол ер кісіге де қатысты, бұл әйел кісіге де қатысты. Өйткені біз иман болғаннан кейін көбіне қоғамда алып жатқан сөз ерлерге байланысты. Ерлер үйіне тастап кетеді деген сияқты сөздер. Бұл жерде біз бір жақты қарамауымыз керек. Екі жақты қарау керек. Әйел кісі де ол да адамның баласы, ақылы толған, жасына, балағат жасына толған адамдар. Бұлар да бұл мәселені терең ойлау керек. Өйткені бізге келушілердің ер кісілердің өзі айтады. Мені әйелім талақ сұрап жатыр, мен не істеймін оған дейді. Әйел кісілер келеді, маған күйеуім талақ беріп қойды, мен не істеуім керек дейді. Бұл енді жан жақты ойланатын мәселе. Ал енді бұның маңызына келетін болсақ, жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисінде айтады, кімде кім себепсіз ажырасса, ол жәннаттың иісін сезбейді дейді. Яғни бұл жәннаттан ұзақ болады. Бұл адам Алланың разылығынан ұзақ болатын адам. Алланың рахметінен ұзақтап кететін адамдар. Талаққа себепсіз жол бергендер. Бұл ер кісі және әйел кісі. Егер де талақ беруге алып барса, әйел адам өзінің тәрбиесіздігінен, өзінің білімсіздігінен ол үшін ол жауап береді Алланың алдында. Егер ер кісі сол талақ беруге алып барған болса, өзінің жауапсыздығынан ол да сол үшін жауап береді. Адам баласы үйленудің алдын ойлану керек. Бұл үлкен маңызды мәселе. Сіз біреудің перзентін, біреудің сүйіп тәрбиелеген баласын өзіңізге адал жар қылып алып жатсыз. Серт бересіз үйленген кезде. Мен сізді жақсы көрем, сізге сөз берем, сізді қабылдайым деп. Сол сертті адам баласы түйіп, тұмар қылып жүрегінде сақтау керек. Қияметке дейін. Құранда аяттар бар. Әйел кісінің бір кемшілігі болса, сіздер оған қарамаңыздар дейді Алла Тағала. Біз оның басқа жағынан жақсылық береміз дейді. Шындығынан қарап отырсақ, қазіргі кезде көптеген үлкен қызмет істейтіндер, үлкен ғалымдардың аналары, батырлардың аналары, қарапайым бір қазақтың балдары, қыз балдары. Солар мысалы үлкен батырды да, үлкен жаңа ғалымды да дүниеге алып келген аналар. Ал енді осыны көріп біліп отырғаннан кейін сізге Алла нәсіп етсе бір әйел кісіні, содан үміт етіп, Алладан сұрап, сол өзіңізге адал жар болады. Иншалла осы менің адал жарымнан үлкен керемет перзенттер көрем деген әдемі бір мақсатпен адам баласы өмір сүру керек. Қазақта ұлағатты үлкен сөз бар. Кесе аяқ сыңғырламай тұрмайды дейді. Әрине, отбасы болғаннан кейін әртүрлі жағдай болады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям заманында пайғамбарымыз бір күні қызы Фатима анамыз үйіне келеді. Үйіне келсе Хазрет Али күйеу баласы үйінде болмайды. Сұраса, қыз айтады, біз онымен ренжісіп қалдық, ол мешітке кетіп қалды дейді. Пайғамбарымыз іле-шала Хазрет Алидің ізінен барады. Мешітке барса, Хазрет Али үсті топырақ-топырақ мешітте жатқан болады. Сонда пайғамбарымыз жымиып, топырақтың әкесі дейді, я Абу Тораб дейді, топырақтың әкесі орныңнан тұр дейді. Жаңа топырақ-топырақ болып мешітте жатады ғой. Сонда пайғамбарымыз айтты, сен дұрыс істедің дейді Алиға. Әйел кісімен салғыласып ұрысқаннан көрі, бір шама уақыт оларды жеке қалдырсаң, олар өзінің сабасына түседі дейді. Сөйтіп қайтадан Хазрет Али үйіне барып, Фатима анамызбен тату-тәтті өмір сүрген екен. Яғни ер кісі бұл жерде ерлік жасау керек. Ұсақ түйекке көңіл бөліп, болмасқа бола ұрысып, салғыласып, сен менің тілімді алмайсың, басқа қылмайсың деген сияқты кішкентай бір дүниені үлкен бір ұрысқа айналдырмастан ерлік жасап, кеңдік жасау керек. Сонда иншалла отбасы бұзылмайды. Әйел кісі де, мен көбіне неке қиғанда айтамын қыз балдарына. Енді қыз бала деген әке шешесінің ерке баласы болып өседі ғой.
оны еркелетеді, оны қиыны көп ауыр жұмыстарға салмайды. Той қой, сен жата қой, мен жасай салайын дейді, анасы болмаса, әкесі болмаса, басқа үйдегі үлкендері. Соған үйленіп еркек өскен бала, ертең күйеуі одан басқа нәрселерді талап етеді. Ананы неге істемедің, мынаны неге істемедің дейді. Ол бірден үйренбейді, білмейді, содан кейін көтере алмай қалады, соның кейін ашу шығады, тілі шығады деген сияқты. Осы жағдайларды еріксіз де түсіну керек. Қолдан келгенше біреудің мәпелеп баққан баласын бірте-бірте әйелдік рөлге өткізу керек. Сонда иншалла ол отбасы мықты бір берік отбасына айналады. Ал енді талақ мәселесіне тағы да айтатын болсақ, әрбір әйел кісі және ер кісі бұл мәселенің маңызды екенін естен шығармау керек. Үйлендіңіз бе? Барынша сол отбасын бұзбауға әрекет жасау керек. Өйткені ертең екеуіңіздің біріңіз оған себепші болсаңыз, Алла сақтасын. Пайғамбарымыз хадисінде айтты, жәннаттың иісін сезбейсің деді. Бұл үшін сұрау өте маңызды болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам соңғы қоштасу құтпасының өзінде мұның маңыздылығын ескере келе, әйел Алланың берген аманат деп жеткізді. Егер бір кісіден сіз бір қалам сабын алсаңыз, соны сындырып қоймау үшін, соны мәпелеп қарап, оны ұқыпты қарап, ол қалам сапты жаңағыдай аманат болғандықтан соны қайтып иесіне тапсырасыз. Сол сияқты бұл жерде пайғамбарымыз салсам айтып тұр, әйел Алланың сізге берген аманаты дейді. Алланың берген аманатын ұрып соқпай, оны майып қылмай, оған жаңағыдай оның намысын таптамай, қолдан келгенше мәпелеп қарау, ол ер азаматтың міндеті. Сондықтан иншалла екі жақты бұны келісу арқылы, және де бұның үлкен жолдары бар. Егер де отбасында кішкене түсінбеушілік жағдайлар болып жатса, ер және әйел кісілер намаз оқып Алладан сұрау керек. Ей Раббым, осындай жағдай менің отбасымда болып жатыр, маған көмектес, осының бір оң шешімін маған нәсіп ет, менің отбасым былғанбасын. Біз бір бірімізге деген сүйіспеншілігімізді, махаббатымызды Алла тағала өзің арттыра көр деп дұға жасау арқылы отбасының үлкен жаңағыдай шешілмей жатқан шешімдерін шешуге адам әрекет жасау керек. Жаңағыдай Алладан сұрау арқылы біз жөндеуіміз керек бұл істердің барлығын. Ер кісі болсын, әйел кісі болсын, арада бала болуы мүмкін. Егер арасында кішкентай нәресте балалары болса, ертең сол әйел немесе ер кісі қоғамда бір жетімнің пайда болуына себепші болады. Қоғамда бір баланың әкесіз қалуына, бір баланың анасыз қалуына себепші адамдар болып қалады. Ол бала ертең өзінің құрбыларымен жүрген кезде өзінің әкесіздігін сезу арқылы өзіне үлкен бір психологиялық үлкен бір дертке душар болады, болмаса анасыз. Сондықтан сол ата, әке және ана осы мәселені кең ойлау керек, қоғамда үлкен дертке себепші болып қалмасын.